Жылдың ең басты мерекесі жаңа жылды бүлдіршіндер асыға тосатыны белгілі. Жылдағы дәстүрге сай биыл да қайырымдылық ұйымдары император салтанат сарайында мүмкіндігі шектеулі балаларға арнап жаңа жылдық шырша кешін ұйымдастырды. Қолашы жомарт жандардың ұйымдастырған шарасына 40 бала қатысты. Олар жаңа жылдық дастарханнан дәм татып, ән айтып, би билеп көңілдерін көтерді. Мерекелік шараға оқушылардың ата-аналары да қатысты. Дин апайымызға, одан кейін өзім баламның мұғалімі Шұғыл апайға мен үлкен алғыс айтам. Балдарымыз осында мүмкіншілігі шектеулі балдарымыз өте көңілді, жаңа жылды жақсы, әр семьяға жаңа жылда жаңа табысқа жете беруіне мен ата-аналардың артынан үлкен рахметімді айтам. Және де император тойханасындағы Жанат апайға үлкен алғысымызды ата-аналардың артынан үлкен алғысымызды білдіреміз. Өткізілген шараның басты мақсаты мүмкіндігі шектеулі балаларды әлеуметтік ортаға бейімдеу, олардың бойына өмірге деген құштарлық нәрін себу. Шара барысында кеш кейіпкерлері Аяз ата мен Ақшақар балғындарға сыйлықтар үлестірді. Осылайша игі іске бастамашы болған азаматтар қамкөңіл жандардың арман тілектерін орындауға аз да болса үлес қосты. Үлкендерді балалық шаққа саяхат жасап, кішкентайлармен мәз-мейрам болысты. Біздің мақсатымыз осы балдардың көңіл күйін көтеру, жабырқаған жандарына жылулық сыйлау, барлық мерекені бірге атап, көңілді отырғып қайту. Сонымен бірге бүгінгі кеште жалғыз демеу қор емес, сонымен бірге көптеген кәсіпкерлер көмек берді. Олар Ерке би тобының жетекшісі Хайрулаева Ақниет Оралбайқызы, сонымен бірге Дидар триосы жетекшісі Ануарбек Динара Оралбекқызы және де осы 40 балаға өзінің сыйлықтарын алып келген Хайтек сауда орталығына ол кісі Юсупов Ахмат кісіге көптеген рахметтерімізді айтамыз. Қуанышқа кенелген балалар салтанатты кеште ризашылықтарын танытып, өздерінің ақжарма тілектерін арнады. Қаламызға белгілі Динар триосы концерттік бағдарламасын әзірледі. Балалар осылайша ескі жылмен қош айтысып жаңа жылды қарсы алды. Түркістан қаласынан Жандос Семіршақ Мардан Хусанұлы, Тұран Түркістан.